Мен негізі жаңағында сынап жатыр ғой, Камила, сен де TikTok түсіргенсің деп. Оның мақсаты болған негізі. Мына жерде промо жүріп жатты ғой, енді осы алаңға біреу оралады деген сияқты. Соны айтып отырмын ғой, ешкім шахкерім деп айтқан жоқ. Камила да шахкерім деп, ешкім шахкерім деп айтқан жоқ. Енді кішкене бір ой салайыншы деп түсіріп, сол Камиланың қасына тұра қалып, ол да жұмыс деген жоқ. Ақыры шахкерім екенімді студияға кіргенде әбден сол жақта ғана білдің, ә? Сіз ымды түсінбейді екенсің, Камила. Сіз бірақ стратег екенсіз, мен таң қалдым. Сол жақтан келіп барлығын ойластырып қойған. Оның мағынасы болған. Жарайды, мына жерде жолбарыс болып отырған Сафин Данияр бар. Өткен жылы өзіне кәдімгі жүрегін елең еткізетін Аяужан деген қыз келді. Таныстықтар қалай болды екен білейік, келе ғой орта. Керемет қалым. Өздеріңіз қалайсыздар? Сен дауысыңды естідік пе өзі? Естідік, естідік, сұрақ қойды ғой. А, қойды ма? Тағы сұрағын бітірген жоқ негізі. Ерасыл кетіп қалды, Алтай ағамызға сұрай кетсем бола ма? Бір сұрақ. Ох, қазір Алтайдан сұрасаң, үміткерін шақыруға уақыт болмай қалады. Сондықтан мүмкін Аяужан шақырып аламыз бірден. Шақырып алайық онда. Келіңіз Аяужан. Илияс, қарама, Мариямға қара. Болды. Сонымен таныстықты қалай болғанын әңгімесін бастайық. Кездестіңіздер ме, қайда уақыт өткіздіңіздер, бір-біріңізді тани алдыңыз ба? Мен ойымша кездесу өте керемет өтті. Ең маңыздысы біздің кездесіміз пайдалы өтті деп айтамын. О, несімен? Видео көріп шығайық бірінші, сосын ары қарай. Бірден видеоға кішкене қыз жайлы айту. Айтсам видео қызық емес болып кетеді. Аяужан, мен таңдап келген рахмет. Өте керемет ару. Біздің көз қарамыз, көз қарасымыз көп заттарда ортақ, я, ұқсас екен. Жарайды, видео көре берейікші, видеоға назар аударайық. Әзілі де бар, бірақ енді осыны жаңағы әлеуметтік желіге жүктесем, бұл да пайдалы бір контенттердің бірі. Енді жаттығуды қалай жасау керек, мысалы, ұрғанның өзі қалай дұрыс, аяқтың кету. Енді пайдалы дүниелер жасапсыңдар. Осы ма пайдалы дегенің? Енді былай айтқым келеді, біздің танысымыз. Таныстығымыз. Таныстығымыз, екемізді жаттығушымыз. Два тренера. Біз былай шештік, орта шешімге келдік. Әрбір кездесуіміз челлендж ретінде пайдалы болсын дедік. О? Әрбір кездесуде бір спортқа жақын бір видеолар болады. Бірақ спорт деген дұрыс қой, махаббат қайда қалды? Таныстық, бір кісі сезім деген. Біздің махаббат спорт жайлы, тренерлер, спортқа жақын адамдар, солай махаббаттар оянатын шығар. Солай ма? Спорт арқылы, иә.
Келісем. Сіздің де махаббатыңыз спорт арқылы ма? Әрине. Түсінікті. Әйтпесе мен бір кешкі кездесу, кешкі серуен, күзгі бақ, ана Алматының әдемі-әдемі жанып тұрған шырақтары, бір ыстық кофе деген сияқты елес бар еді. Соны айтам, екеуіңізде де жұмыста да осы нәрсе, енді кездесуде де жаттығу болса, өзгешелік қайда қалды? Махаббат қайда қалды? Жалпы енді күнде осында дейсіз, ол адамнан да байланысты ғой. Бір өзіне жүрегіне жақын адаммен жаттығуын өзі бір не деген керемет зат. Ерекше жаттығасың ба? Ерекше, иә, ерекше енді. Істемейтін нәрселер істеп кетесің ғой тренировкада. Түсінікті. Аяужан, енді жаттығуды жасадыңыз, денеңіз шынықты, ол дұрыс қой. Бірақ енді Даниярды тануға бір үлесін қосты ма бұл? Әңгіме болды ма жалпы? Әрине, иә. Қандай жігіт екен, не білдіңіз, не таныдыңыз? Өте қамқор жігіт, мейірімді және. Керемет. Қамқорлығы қай жерден көрінді? Эфирден шыққаннан бастап қалым сұрап, көңіл күйім сұрап, кеше де звондап маған хабарласып, өзінің қызығушылығын маған білдіріп жатыр. О, керемет, керемет. Негізі иә, шынымен де көбінесе сөзбен емес, іспен көрсететін жігіттердің бірі ғой. Енді сіздің өзіңіздің бір идеалды жігіттің бір елесі болдыңыз ғой, болды ғой иә басыңызда. Соған сай келе ме біздің Данияр? Енді орысша айтқанда мой типаж он. Талғамыңыздан шығады. Керемет. Керемет. Данияр, сеніңші? Мен өз тарапымнан тоже айта кетсем, иә, өз көзқарастарымыз көп жерде бір дейді. Қызға қарашы, маған қарамай қойшы, қызға қарашы. Мен сұрап отырмын, бірақ маған қарамай жауап береді. Көзқарастары өте ортақ, көп келісімге біз ойымыз бір жақтан шығады да. Соған қуанып отырмын шын айтқанда. Енді ары қарай тағы да басқа жақтарынан, басқа қырлар жағынан да ашқым келеді бұл қызды. Түсінікті, түсінікті. Енді бұл жерде Аяужан Даниярдың бұған дейін қойған талаптарының бірі, жалпы отбасылы болғаннан кейінде менің таңдаған жарым кәдімгі сырт келбетіне, дене бітіміне өте мұқият қарайтын, жаттығуларын тастамайтын, өмір бойы деп айтқан еді. Жалпы қалай қарайсың? Өмір бойы осылай болып деп қартайсам да спортпен айналысып өз-өзіме қарап. Керемет, керемет. Екеуі бір-біріне сай келіп отыр, иә? Бұла жерде Малика мұңайып отыр ма? Жоқ, мұңайып отқан жоқпын. Андай бір түрлі отырмын да. Екеуі спорт салда, жұмыстары да сол, шыққасын да сол, мына жерде романтика, махаббат. Сен Камиланың айтқанын қайталап отырсың ба? Жоқ, не соны айтайын деген Камила ханым менімен бір айтып қойды. Өз Камила, сен неге Маликаның ойын айтып қоясың? Жоқ, менің ойымды Камила ханым тура айтты да. Бір соған кішкене жыным келіп отырған еді. Еще бәңгілі челлендж, күнде әр кездесуіміз сондай болсын. Ал екеуің спорт айналысып жүгірушілер кім танысады, кім әңгімелеседі? Олар сен үшін қиналып жүр ғой, челленджді сен үшін жасап жүр ғой. Бізге қарап кішкене ана. Олсыз да мен өзімнің түрім өзіме ұнайды. Ұнайды, мен өзім жақсы көремін. Жауап берейін ба, Малика? Жоқ, бір челлендж дегенде, как будто бұл кім Данияр өзінің тренер екен көрсеткісі келіп, өзі тренер екен дәлелдегісі келіп, бір сондай жағынан мына қызды қалай айтам, или екеуіне бір заимна не болып тұр да, пайда болып тұрғандықкен, қызды тренер, науда тренер, типа, может, клиент керек, или басқа нәрсе деген сияқты болып қалды мына жерде. Сөйтіп тесіп кетеді, құндыздың қолы шығып кетеді. Иә, әрине, енді спорттық челлендж деген нәрсе Маликаға жақын емес қой, тамақ челленджін саған жасау керек қой. Конечно! Сенен, Малика, менің ойымша сенен фитнестің есі де шықпайды. Поэтому сен осы екі адамды мүмкін фитнесқа, спортқа қатысын нәрсе келген кезде көре алмайтын шығарсын. Және де марафон деп естеріңізде ма? Марафон бастаймын, мен арықтаймын, мен өзімді қолға аламын деп сен өзің айтқан болатысын. Бірақ та жарнама кезінде ешкіммен бөліспе жалғыз өзің бір пирашкиді опырып алдың. Бұл не сұмдық? Егер де өзің айтқан сөзіңде сен өзің тұра білуің керек, Малика. Не сұмдық, бөліспегеніңде ме, жеп қойғанында ма? Жеп қойғанында. Құдай бөліспегенің. Мен марафонды жеті бастаймын. Сенен сұрақ жеті ма, пирашкиді? Ол нәрсені орындай алмайсың. А елдің ортақ нәрселері бар ма екен, фитнес пе екен, спорт пе екен, сонымен айналыссын. Сенікі тамақ болса, сен тамағыңды жеп жүре бер. Елге арасып. Конечно, жеп жүремін. Ұнағасын жейм. Бірше как будто же осылай. Олар ұнағасын спортпен айналысады. Мені асырап, мені осылардан бір аузынан нан тартып жүргенде, нан сұрап, күнде маған тамақ пісіріп жүре. Шынымен де жоқ, өз бір пирашки алыпты. Бөлісші дейміз ғой, Гүлмира екеуміз бар. Бөлісе ғойш десең, жоқ, мен қарымашы жалғыз өзім жеймін деп, бір пирашки жалғыз өзі жеп қойды да. Марафоның қайда қалды сен? Пирашки күшті екен, рахмет.
дәнді болып. Кеше туған күнде бір топ жүрмесін жаным, Мариям. Ол онда сен үйтіп айтпа, онда сен марафонды бастама. Дета отырмай қой онда. Бастай. Сен қолыңнан келмейді ол нәрсе, Малика. Ой, кенжебек. Кенжебек. Есілдерді кенжебек. Алында отырсың кенжебек деп, ол қайта айтып шыжаңдай берсін. Құдыс, сен жігіт үшін өткен неді аңырап көз жасын төгіп еді ғой, жігіт үшін арықтадым, ойбай бүйттім сүйттім деп. Мен ондай нәрсе істегім келмейді. Мен марафонды бастадым, бастадым марафонды, бастадым, оны мойындаймын. Сосын тоқтатыңызшы айтып қояйын, сосын марафонды мен ноямен бастадым, оны марафонды әлі жалғастырып келе жатырмын. Иә, мен пирожки жеп қойдым, өйткені өйткені жегім келді, но мен марафонды жалғастырып жүрмін. Мен ол жерде эскомен спортқа болатынмын, 10 килограмм арықтаймын деп жаңа жылға дейін сол уәдемде тұрып, соны іске асырып, осы жерде көрсететін боламын. Болды, келістік. Уәдесін алдық, жарайды енді. Ниеті бар екен, кішкен демеп жіберейік те, иә. Иә, демеп жіберейік. Демеп жіберсін ол нәрсе, болды. Өзіңе жарасады осы демеп. Кедері келтірсе, осы болды ғой. Енді бір пирожкиді әңгіме қылмаңдаршы, өтініш. Иә, болды, құндыз. Өзім алып беремін саған, үш пирожки алып беремін. Қойсаңшы, иә. Иә, Данияр, сіз жауап бересіз бе? Малика, мына оң жағында я рұқсат сұрап отыр, жауап берейін деп отыр өзі Аяжан. Жауап берейін дегенім, жаңа айтып жатыр ғой, өз-өздерін реклама жасау деп айтып жатыр. Мен жауап беремін бұл сұраққа. Мен клиентке мұқтаж емеспін. Мен басымда жеткілікті шәкірттерім бар. Спортпен айналысқан осы жаманды жоқ, наоборот, денсаулыққа пайдалы. Күнге хотя бы разминка бір нәрсе жасап тұрған. Иә, оның үстіне иә, денсаулыққа шынымен де пайдалы. Өзіңді бір жеңіл ұстайсың деп айтып отырмын. Өзім мына жерде қардым қампиып деп. Мен негізі бар ғой, Маликаны түсінемін. Мен қазір енді кім қымбат айтады ғой үйдегі, сен енді эфирге шығып жүрсің ғой, арықта жүгір. Енді кішкене бастап жүрмін, жаңағы дұрыс тамақтану, бірақ ғана Маликаны қатты түсінемін. Мына жерде Камила бар ғой, мына жаққа кәмпиттерді толтырып қояды, жейді, өзі әп арық. Мынаған қараймын да жегім келіп, қиналып ай деп кішкене. Оның үстіне Асыла ханым күнде бір тәтті дайындап әкеледі ғой. Сіздер байқадыңыздар ма, біздің бүкіл редакция семіріп жатыр. Рахмет сізге, Асыл ханым, семіріп жатыр бәрі. Сондықтан оған қарағанда сіздер кішкене пайдалы дүние көрсетіп жатсыздар ғой деп ойлаймын. Өйткені мына екеуі аппарық, бір біріне жарасады, қандай әдемі. Сендер сияқты болсам ау шіркін деп мына Даниярға қарап. Мен негізі Даниярмен келіскем, мені жаттықтыршы, кішкене үйретші деп. Ол да маған жарайды деген, иә, бастаймыз ғой, иә, жақын арада бастаймыз. Сондықтан жақсылыққа бір бірімізді итермелейік дегенім ғой. Иә, Талғат, не дейсің? Мен білмеймін, не көріп қойдыңдар, қандай бір жарнама көріп қойдыңдар. Иә, меніңше наоборот барлығы керемет сияқты. Екеуінің ортақ бір нелері бар, өздерінің спорт деген керемет қой, қызығушылықтар, таныстық қайда қалады дейсің. Мысалы Малика, сен көрмейсің ғой, ана гантелін бүйтіп көтеріп отырып, мә, мына гантель қып қызыл екен, мынау менің любимый цветім деген деп әңгімелесетін шығар, оны қайдан білесің? Сондықтан өйтіп айтудың қажеті жоқ. Меніңше наоборот ерекше кездесу сұрайсыздар ғой, Шах мырза, Камила ханым, вот ерекше кездесу осы. Екеуінің қызығушылықтары бір, сондықтан оны өйтіп артық айтуға не надо. Наоборот, қолдаймын, керемет. Біз үшін ерекше болғанмен бұл екеу үшін ерекше кездесу емес қой, күнделікті жұмыстар ғой. Күнде көретіндері сол екеуі. Бұл спорт деген екеуін керісінше жақындастыратын дүние. Екеуі бір тілде сөйлеседі деген сөз. Екеуі де жақсы көретін ісімен айналысады. Егер саябаққа барып, бір кафеге барып, отырып, әңгіме айтса, жақындаспай ма не? Мүмкін жақындаспайды, мүмкін спортта жақындасады, қайдан білесіз. Өйткені екеуінде ортақ қызығушылық бар, маған осы ұнап отыр. Кәдімгідей. Ау, Данияр, не дейсің? Жалпы өздерің TikTok жайлы жаңа айтып отырсыңдар, пайдалы, пайдалы емес. Пайдалы видео көрсетсе ұнамайды, пайдалы емес көрсетсе ұнамайды, бәрі ұнамайды сендерге, бар ғой, сендерге емес, жалпы адамға. Ол кім шешеді пайдалы, пайдалы еместі? Алтайға сізге сұрақ, жалпы жаңа айтып отырсыз ғой, пайдалы ма, пайдалы емес па? Ол жаңағы көргенің пайдалы ма? Видео, иә, мен соны былай сезіп тұрған, бар ғой, ана жердің спорттың пайдасын емес, мына қыз не киіп алған деп айтатын сияқты болып тұрды. Атамғазы айтқан ғой, спорт жарқын жақта өмір сүру керек. Спорт деген ол жақсы. Спорт ол дене шынықтыруға, өзінің денсаулығыңа, болашағыңа. Бірақ мен оған қарсылығым жоқ, бірақ енді жаңағыдай халықтың алдына жартылай ашық шашық түсу деген сонда. Алтай, сенің ересің бойынша мысалы Аяужан спортпен айналысса, үстіне камзол киіп айналысу керек па, қалай айналысу керек? Әрине, әрине, ұзын ки, кең ки, не болып тұрды? Не
міндетті түрде жабысып қалған кию керек емес шығар енді. Денең ол жабысып қалған тұрған не? Тыр жаңалас тұрған экипажды бір Алтайға, Алтайға жауап кетейінші. Жауап берейін ба? Сіз жалпы жабысқан киім кие аласыз ба осы жерге шығып? Осы денемен. Мен кие алмаймын ондай нәрсені. Мен өзім. Не, потому что сізге жараспайды жалпы. Мен жараспайды. Мен ойым сондай. Не қаламын кигенде? Халықтан да тырысып қалған киіп ол өзіңді мәлгүн қылғаннан гөрі осылай кең киіп жүрген дұрыс қой. Сіз былай айтып отырсыз. Ұнайды, ұнамайды. Маған ұят келген шығар, Данияр. Бірақ енді қыз баласы ғой, сәл. Өзіңе ұнаса енді сіз шешпейсің ғой. Ол өзіңе ең ертең өзіңе керек болады, бауырым. Қазір сен бұққан сайын ол саған суға береді. Ертең өзіңе қиын болады. Сұрақта, алды кен, жарайды, мен Данияр да басқаша жауап береме деп үміттенген, мен негізі түсініп отырмын. Ол, сіз жалпы жаттықтырушы болып жұмыс дейсіз, е? Мен мысалы жаттығу залына барам, е? Маған жаттықтырушы керек. Мен енді жаттықтырушының денесіне қарап таңдаймын. Өйткені ол мені жаттықтыратын болса, демек өзі де айналысады деген сөз. Өзінің денесін жасай алса, демек маған да көмегі тиеді деген сөз. Сондықтан бұл енді дәрігерлер ақ халат киеді, ал жаттықтырушы осылай киінуге мәжбүр, өзінің денесінің нәтижесін көрсету керек қой. Мен де спортзалға барам, мен де барғам Құдайға шүкір. Енді сені қыр жаттықтырмайды ғой, сені Данияр жаттықтырады. Мен де барғам, кең кисе біреу сенің шапаның шешіп алмайды ғой. Кен киініп, жұмысыңды істей бер, сәл бостау киін, ода тұрған не бар? Жұмысыңды істей бір адам не обязательно жаңағыдай тырыстырып алып? Бұл жерде, міне, менің байқап тұрғаным, қыздың тырыстырып киетіні, неге кен кимейді деп отырғаны, енді Алтай айтады, мен өзімнің қызымды, жарымды қызғанатын едім деп. Бірақ бұл жерде Данияр қызғана ма жоқ па, сол маңызды ғой. Жарнамадан кейін сұраймыз. Камила, мына жерде Ләйла Жақыпбек есімді YouTube көрермен жазып қойыпты. Шақкерім мырза, егер жаттығу залында қыз тырыстырып, жаттықтырушы қыз тырыстырып киім киіп алса, қалай қарайсыз дейді. Жақсы қараймын, өйткені мен ол жаққа денемді шынықтыру үшін барам, бір қыздарға қарау үшін емес. Жалпы, хауызға барсаң шомылу үшін барам, жаттығу залына денемді шынықтыру үшін барам, қыздарға қарау үшін емес. Бұл енді әр адамның өзінің жеке бір қабылдау қасиетіне байланысты ғой. Егер сен қызғанатын болсаң, сен айтсаң болады мысалы. Жарайды, Алтай қызғанады екен, ол көрініп тұр. Бірақ ертең мысалы Аяужанға айтасың ба? Тырыстырып кимеш, жаттықтырған кезде біреуді деген сияқты. Болашақта жұп болған соң әрине айтам. Жоқ, енді ол кейін ки деп айтпаймын. Притальна кисін, бірақ та жабық кисін. Жабық киеді. Жабық, иә. Жабысып тұрса оған қарсы емес. Мына жерде ұрыс шығарудың негізгі мәні жоқ. Міне, жігіттің өзі айтып отыр, ертең өзім сөйлесем деп. Ең бастысы таныстықтарың жарасып жатқан сияқты. Жалғаса ма? Бір ойымды айта кетейін, Шахкен мырза, рұқсат болса. 60 секунд уақытың бар. Иә. Жалпы айта кетейін, мында Камила ханымда тиісіп отыр ғой, мейрамханаға неге бармайсыңдар, серуен демейсіңдер. Сол жаттығу зал біздің ең керемет жеріміз деп айтайын. Ол сіздерге ұнай ма, анаған ұнай ма, бізге өзімізге ұнайды, главное. Сол ең бастысы сол деп ойлаймын мен. Жалғаса ма ары қарай? Әрине жалғасады. Керемет, ендеше шығарып салмай ақ қояйық, эфирді аяқтауға уақыт келген сияқты, қоштасатын сәт келді. Иә, бұйырса, ертең қалған қызықтардың барлығын көрсететін боламыз. Сондықтан 14:30-да НТК арнасын қосыңыздар. Ал әзірше сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыз.